Телефон ауыстырдық. Маска кимей қойыншы, өзім тұрмын, әдемі ғой, а? Маска кимей қойын ба? Сейчас скажу дейді. Достар, біз қайтадан қосылдық. Басқа телефонмен қосылдық. Сеттің нашарлығына байланысты. Сол себепті енді бұл жолы жақсы қосылады болады деген ойдамын. Тікелей эфир өткізіп алмаңыздар. Қазір мен Салтанат әпкем қосылсын. Сөзімізді ары қарап жалғастырамыз. Ақпаратты енді сторисқа салынбайтын болғандықтан мен неге постқа салып жатырмын. Пока что көріп алсаңыздар болады. Тырнаққа байланысты үзіліп кетіп жатқандықтан 10 минут болса да салып отырмын. Сәлем. Телефон алып. Қайтадан көрдім. Ja, дұрыс болды. Алматы тегімен кірдім. Енді айта беріңіз жалған. Постқа салып қойдым мен. Қалған сол көрмеген кісілер сол жерден көріп алсаңыздар болады. Тырнақ күтіміне байланысты. Ары қарап жалғастырайық. Енді SPF крем туралы айтып жалғастырайын, е? SPF кремін біз бетімізге ғана жағамыз да, өйткені оны бетке ғана керек деп ойлайды көп адамдар да. Сондықтан ол қолдың, былай енді жас қыздарда білінбейді, ол бүйтіп қолдарыңыздың үстіне қарасаңыздар майда дақтар болады, е? Ол 25 жастағы қызда білінбеуі мүмкін. Қолдарыңызға қарап қараңыздар. Ол 40-тан кейін ол үлкейе бастайды да. Соны үлкейтпеу үшін біз хотя бы SPF кремін мына шынтаққа дейін жағуымыз керек. Мына жаққа дейін, е? Мынаға дейін жағуымыз керек. Бетіңізге жақтыңыз ба? Сразу моментально уже рефлекторно уже қолымыздың мына жеріне, шынтағына дейін. Қазақша айтады, шынтақ дейді ғой енді. Осы жерге дейін жағуымыз керек. Ал машина айдайтын қыздарға, мынау қолдарыңыз постоянно терезеде тұрады ғой, е? Машина айдайтын қыздар өздері білет, терезеде тұратын сол қол, е? Сол жаққа көбірек жақ деп айтсам болатын еді. Өйткені ол SPF кремнің құдіреті 2 сағат, 3 сағатқа жетеді. Сіз машинеде 2 сағат уақыт сол күнге қызып тұратын болса қолыңыз, не болады? Бұл жерде жаңағы майда дақтардың өсуіне сіз сондай себеп бересіз, крем жақпай. Защитный крем дейді ғой, енді оны қорғайтын крем ғой, SPF деген күннің көзінен. Оны қыста да, жазда да жағуымыз керек, қыздар. Ол бірден бір айтып өтетін жай. Есте болатын болды. Мен қолыма жақпаймын, мысалы, тек қана бетіме ғана жағам, и то жазда ғана. Қыста да жақпаймын SPF-ті. Қыста неге жақпайсыз? Өйткені қыста күннің көзі болады ғой. Қыста тональный жағамыз ғой, бірақ оның ішінде бар аз да. Оның ішінде аз болады, е? Ол SPF крем таңдаған кезде SPF AB деген неден? AB дегені болу керек оның составында, құрамында. А дегені ғана болса ол қалай, жай жұмыс істейтін болады да. Бізде күннің көзінен, А сәулесінен, Б сәулесінен, екеуінен де қорғайтын сондай крем болса, ол кезде сіздің қолыңызға ешқандай дақтар көбеймейді. Көп жағдайда менен сұрап жатады, қолдарым дақтақ болып кетті деп. Мен айтамын, сіз кішкентай жас кезіңізден бастап оны күткен жоқсыз ғой, дұрыстап деймін да енді. Сондықтан оны осы жас қыздар қазір өте менің осы ырза болатыным, енді жастар өте андай. Өздерін жақсы көреді ше, мен ырзамын соған ше қазір. Ja, өздерін қатты жақсы көреді, өздеріне қатты мән береді. Біздің болашағымыз осы жастарда ғой енді. Солар осылар естісе, олардың істейтініне мен өзім сенемін да. Олар естісе осы мағлұматтарды ше, олар обязательно істейді осын, олар өздерінен ештеңе аямайды. Сондай қарқынды жастар өсіп келе жатыр, мен өзім ырзамын соған. Сондықтан сол SPF кремімізді қолымызға да жағып жүрейік, қыздар. Косметологтар айтады ғана бетке жағамыз, сосын декольтеге жағамыз деп айтады, көп уақытта, е? Кремді, е? Мен айтар едім, сіз қолыңыз мына жерге дейін жақпайсыз, сіз мына жерге дейін жағуыңыз керек. Өйткені ол
қол осылай осы жерден бітеді да. Енді мына иыққа дейін жаздың күні егер мына иығыңыз ашық болса, сол иықтан бастап жағуыңыз керек та. Ашық жерді қорғауымыз керек қой. Енді жаздың күні біз мынандай қысқа нелер киеміз ғой, лямочкалар. Сол кезде мына жерден жеңі жоқ. егер жеңіңіз мына жерден осы жерге дейін келетін болса, осы жерден бастап жаға беруге болады. Сол енді қолдың бұл енді қол терісіне айттым ғой, иә. Аяқтың терісіне айтайын. Аяқтың көп жағдайда аяқтарымыз жарылып кетеді деп айтады, иә. Жарылады дейді. Ол да оның бірден бір себебі жаңағы суды дұрыс қолданбаймыз ғой, қыздар. Мен тағы да бағана айтып өттім. Ол біздің барлық ағзамыз енді бірге тұтас болғаннан кейін, ол енді бетімізге ғана көмек емес, қолымызға, аяққа да өте көмегі күшті. Сол суды дұрыс пайдаланып отыратын болсаңыздар, сіздердің аяқтарыңыз жарылмайды. Ол қатты тілініп кеткен жағдайда, егер басқан кезде ауру сезімі болатын болса, ол уже енді, қалай айтсам екен, уже медицинский показания болып кетеді да. Ол жерде уже сіздің өзің гормоныңызды, қаныңыздың құрамын, сосын мынау сахарный диабет дейміз ғой, соған қан тапсыруымыз керек. Ал мынандай нормальный жағдайда ол табан тілінбеу керек. Енді, конечно, болады нелері. Табан сәл-сәл нету мүмкін, ал ауру сезімі болғанға дейін олай жүрмеуіміз керек. Сондықтан қыздар, аяққа да көңіл бөліп қояйық. Мына ашық аяқ киім келетін сезон басталды. Иә. Әсіресе аяқтың тырнағын менде проблема деп. Крема не? Ішіне крема данаға? Кіргенде мен өзім өткенде сіз айтып қалдыңыз ғой, кездескен кезде. Дұрыс алмаған сияқтымын, сіз айттыңыз ғой, тек текст қылып. Ал біз былай аламыз ғой, сонда толық айтып кетсеңізші. Полный бүйтіп алып тастаймыз ғой, барлық тырнақты. Соны ол бала кезінен дұрыс алмағаннан болады негізі. Бұл ауру, жаңағы ауру деп айтсақ болады, негізі ана ішіне кіреді ғой, бүйтіп, тырнақ шетіне бүйтіп кіріп кеткен кезде, етке сүйек батқан кезде ауырады ғой, ауру сезімі болады, иә. Ол тырнақ көп жағдайда тұқым қуалаушылықпен беріледі да. Ал екінші жағдайы, сіздің әкеңізде, шешеңізде сондай проблема болмаса, сіздің тырнағыңызды дұрыс алмағаннан алып келеді көп жағдайға осыны. Сол үшін біз тырнағымызды домалақтанын жанына кірмеуіміз керек та. Ровный қылуымыз керек, ровный. Тырнағыңыз ғой, иә? Соны былай егеу керек қой, мен. Тура қылып егеу керек. Жанына кіріп, шұқылауға болмайды, мүлдем болмайды. Сол кезде сізде ондай проблема болмайды. Енді біздің көп кезде ол қыздарда кездесіп жатады. Біз қыздар каблук киеміз ғой, иә? Биік өкше киеміз. Содан да болады. Сосын бірден бір сол дұрыс алмағаннан болады ғой. Соны дұрыс алып үйренсеңіздер. Аяқтың да тырнағын дұрыс күту қажет десеңші, иә? Оған мән бере бермейміз ғой, аяқ болған соң, аяқ қой деп. Дұрыс айтасыз, көп нәрсе біледі. Иә. Табаны жарылады деп көп жағдайда осы қыздар сондай проблема айтып жатады. Табаныңыз ол негізі дұрыс суды қабылдасаңыз, сізде табан жарылуы болу мүмкін емес. Суды дұрыстап ішуіміз керек. Енді қазір ораза уақытында суды қалай ішемін деп айту мүмкін. Енді ораза сәл қалды ғой. Содан кейін жақсылап осы су ішуді бастасаңыздар, су бүкіл проблемаңыз шешіп береді мен сіздерге. Күніне қанша литр су ішу керек деп ойлайсыз? Енді оның өзінің ережесі бар, ішетін. Мысалға, сіздің салмағыңыз 50 килограмм болатын болса, сіз соған 30-ға көбейтесіз килограммыңызды. 50-ді 30-ға көбейттік, 1,5 литр болды ма? 60-ты 30-ға көбейттік, 1,8 литр болды, 1,800. Сол суды сіз бір осы күн азаннан кешке дейін, одан кейін оны суды ішу керек екен деп түнгі жатқанға дейін ішуге болмайды. Оны сағат максимум 7-ге дейін ішу керек. Өйткені біз ол су ішкен кезде ол бізден қалай зәр болып шығып кетеді ғой. Біздің жүрегіміз қатты жұмыс істеген кезде ол зәр ретінде шығып кетіп отырады.
Сондықтан біздің организм сағат 10-да ұйықтайды, оны барлығымыз Иә. қазір режим бұзылып кетті карантиннің уақытында. Енді Алла бұйыртса, осы карантиннен шықсақ, жұмысымыз басталса, сағат 10-да біз организм ұйықтағанға дейін суды ішуіміз керек та. Суды жаңа 7-ге дейін ішіп болуымыз керек, жаңа 1,5 литр суды. Сіз азанда аш қарынға 400 грамм ішесіз. Ұйқыңыздан ояндыңыз ғой. Аш қарынға суды қалай ішеміз? Суды отырып, мені стаканға өлшеп аласыз, соны жайлап ішесіз, жайлап, сылқ еткізіп, бірден залпын ішуге болмайды. Сосын ол судың температурасы үйдің температурасындай болу керек та. Қатты мұздай болмау керек, қатты ыстықта болмау керек. Ол суды бағана айтып өттім. Суға только су кіреді. Компот, жаңағы бизи, тағы да сок, солар кірмейді. Басқа сусындар кірмейді. Только су кіреді. Сондықтан осыны суды біз 6-ға дейін, 7-ге дейін дұрыстап ішетін болсақ, 400 граммнан бастадыңыз, одан кейін ары қарай 2 сағат, 3 сағат арасына салып, 7-ге дейін осы мөлшерленген суды ішіп болсаңыз, сіздің бетіңізде, қолыңызда, қол терісі де, аяқ терісі де ешқандай құрғақтанбайды. Мен оны жүрегіме қолымды қойып айтар едімше, соны сіздер ішетін болсаңыздар, солай күшті болады. Мен өзім солай ішемін, ішіп келе жатырмын қанша жылдан бері ше. Мен көп жағдайда сосын мынандай сұрақ болады. Мен тырнағымның жан-жағы жалбырайды дейді, Иә. Менде еттен проблема. Дана сен жалбырайды дегенде, ол жалбырайтын дүние не ол? Тері ғой, Ол тері, тері болып келеді. Ол тері болғаннан кейін жаңағы құрғақсызданып тұр ғой ол. Сен оған не беріп тұрған жоқсың, мөлшеріндегі суды беріп тұрған жоқпыз. Содан кейін ол құрғақтанғаннан кейін ол не болады? Жалбырайды. Жалбырайды. Сол еті көп болады да, мен тырнағым жанында жұлбап тастай беремін ғой, менде әдет болған. Жұлбап тастай бересің. Сен суды дұрыс қолданбайсың. Сен су ішесің ба, айтшы? Су ішем, бірақ карантин болғалы көп ішіп жүрген жоқ. Мен наоборот алдын көп ішетінмін. Сен сол сағат 10-ға дейін офиста отырғанда су тұрады ғой, енді көз алдымызда офиста отырған соң. Сол кезде тек су іше беретін. Осы соңғы уақыттарда көп ішпей кеттім суды. Ереже бойынша сағат 7-ге дейін ішу керек. 10-ға дейін ол зәрмен бізде шығып кету керек те, бүйрегімізге салмақ түсірмеу керек. Салмақ түседі қай уақытта біздің бүйрегіміз, ондан кейін ұйықтап қалады ғой, бүйрек, дұрыс па? Иә. Сен оны суды ішіп алдың, 400-200 грамм суды ішсің, бүйрегің не істейді? Қиналады, бүйреге. Бүйрек, сен жұмыс істеуге мәжбүрлеп тұрсың ғой, өйткені ұйықтап қалған бүйрегімізге біз не істеп тұрмыз? Суды беріп тұрмыз, тағы да жұмыс істе деп тұрмыз да. Содан кейін, азанда тұрғаннан кейін қолымыз ісініп тұрады, ісіп кетеді. Бетіміз, көзіміздің асты ісіп кетеді, аяғымыз ісіп кетеді. Содан кейін жұрттар ойлайды, маған, значит, су ішуге болмайды екен деп сөйтіп шешіп қояды да. Ол су ішудің де өзінің ережесі бар. Соны осы ережемен ішетін болсақ, сізде ештеңе болмайды. Тырнағыңыздың жан-жағындағы еттерде, аяғыңыздағы қабыршықтанғандар да, қолыңыздың құрғауы да барлығы орнына келеді. Сондықтан суды дұрыс пайдаланайық. Сосын крем жағардың алдында көп қыздар крем жағатын кезде мен крем емес, май жағыңдар деп айтар едім ше, үй жағдайында. Өйткені кремнің көп қоспаларында су болады. Бәсе бір сұйық, бір болады, сұйық кетеді. Қыстың күні сіз сол кремді жағып алып далаға шықтыңыз, не болады? Жарылмай ма? Жарылады. Оның ішінде су болған. Мен осы уақытқа дейін білмейді екенмін, неше жылдан бері крем жағамын. Май қолданбаппын. Енді май қолданатын болдым. Сіздер де қолданыңыздар. Кез келген май бола береді. Енді кез келген май болғанда оливковый майды алып жақсаңыз болады. Енді былай доступный ғой, енді былай. Қатты қымбат емес. Бағасы қолжетімді. Бағасы қолжетімді да енді. Оның ішінде сосын витамин А, витамин Е қатты сондай бай да. Сол витаминдер біздің
жаңағы терімізге қатты не береді. А витамині вообще-то ол терінің әдемі болуына бірден бір әсер ететін А витамині. Сол оливковый масло, зығыр май дейді ғой енді. Сол майдың ішінде бар. Соны алып қойып жақсаңыздар денеңізге. Одан кейін ол денеге жағудан бұрын біз скраб жасауымыз керек та. Скрабирование, пилинг дейміз ғой. Өлі денелер, өлі не болады ғой енді. Біздің теріміз жаңарып отырады ғой. Көзге көрінбейтін сондай өлі денелер болады. Соны пилинг жасаған кезде ол кетеді. Міндетті түрде кетеді. Сіз пилинг жасадыңыз, бәрін бүйтіп массажбен бәрін жасап шықсаңыз, бәр жердегі өлі денелер жуылып кетеді да. Содан кейін барып май жақсаңыз, ол сіңімдірақ болады. Өте жақсы, есте жүретін. Майды жағу керек. Мен тек крем қолданам ғой. Крем, енді крем ол спорный вопрос болуы да мүмкін. Енді егер жақсы крем болса, оның составын оқып көру керек. Жақсы крем болса, кремде жағуға болады, бірақ мен көп жағдайда май жағыңыздар деп айтатын. Біздің тырнағымыздың қоспасында май болғандықтан ол тез сіңеді. Тез сіңіп кетеді. Сол жағы да бар. Естіңіздер ма, қолдарыңызға крем емес, май жағыңыздар аптекадан алып, оливковый масло. Кез келген аптекада да бар, өте қол. Бетке емес, қолға. Бетке емес. Қол күтімі жайлы болып жатыр. Қолдарыңызды біз көбінесе мән бермейміз ғой. Сол себепті маманы өз Салтанат әпке сол кісі айтып жатыр. Қолдарыңызға не жағыңыздар, май жағыңыздар деп, кремнен көріп. Себебі кремнің құрамында су көп дейді. Тағы қандай кеңестеріңіз бар біз білмейтін? Сосын көп жағдайда біз қыздар үйде нетеміз ғой. Пилка туралы айтып кетейінші, тағы да естімеген қыздар болса, пилканы дұрыс пайдаланыңыздар. Пилканы дұрыс пайдалансаңыздар, тырнақтарыңыз әдемі, әйбет болып өседі. Пилка туралы мен бірінші айтар едім, пилканы дұрыс пайдаланыңыздар. Ал егер оның үстінде гель болатын болса, тырнағымыз үстінде гель болатын болса, ол тырнаққа басқа жаңағы грубый жағы дедім ғой. Грубый жағымен егейміз. А егер өзіңіздің табиғи тырнағыңыз болса, оны жаңағы қанша пилкада цифры қанша үлкен болса, сол жағымен пилкалаймыз. О цифрына да мән беру керек, Мен мысалы өз басым мүлдем қарамайды екенмін, цифрына. Пилка деп алам. Вот сонымен қолданамын. Дұрыс пайдалану, дұрыс сатып алу керек. Біз енді сататын жерге барған кезде ол сатушының өзі де білмеуі мүмкін, дұрыс па? Ол білуге міндетті деп айтамыз, бірақ енді сатып тұрған дүниесін білу керек қой, Ол көп жағдайда оны білмеуі де мүмкін. Сосын өзіңіз біліп алсаңыз, сізге оңайырақ қой, таңдай салып кете бересіз. Крем жағып жуғаннан кейін бұрынғы қалпына түседі дейді. Ағып кете ма, сондай ғой дейді. Кремді айтады. Сондай ғой деймін, Кәусар. Кремнің құрамында көп жағдайда кремнің құрамында су болады деп жатырмын ғой. Қыстың күні оны далаға жағып шығатын болсаңыз, ол суықпен су не болады? Одан да әрі жарылуына алып келеді да ол. Сол үшін майды дұрыс пайдалану керек. Мен көп жағда айтатын едім, майды қолданыңыздар деп. Сосын тырнақтың жан-жағындағы ет дейміз ғой енді. Соғанда бүйтіп жағып отырсаңыздар, тырнағыңыз мүлдем сынбайды деп айтар едім. Ол тырнақтың жұқа, қалың, кейде маған сондай сұрақтар айтады. Мен тырнағымды қалай қатайтамын дейді, Қазір сұрақ қойып жатыр. Комментарийге жазып, тырнағым сынғыш, қалай қатайтамын деп. Жаңа су туралы айтып кет. Ол жұқа. Менің тырнағым жұқа сына береді дейді. Ол жұқа болған себебі, ол да жаңағы адам туылғаннан бастап жұқа болады да, қалың тырнақпен туылады негізі да. Солай туыламыз негізі. А оны енді қатайту үшін біз үйдегі ванночкалар жасауымыз керек. Біздің тырнағымыз негізі
микроскоппен қараған кезде мына матрикс дейміз ғой, мына жерде матрикс болады енді. Бұл жерден ол клеткалардан мынай қарай бүйтіп шығады ғой, иә? Мындай өсіп шығады, иә? Осы матрикстан ол жаңағы жұқа болып шығады негізі. Жұқа болып, ол қалың болып өспейді ешқашан. Ол да жаңағы тұқыммен беріледі көп жағдайда. Қалың болады, жұқа болады. Осыны жұқа тырнақты, айттым, жұқа тырнақтың үстіндегі мына липид қабығы деп айтамыз, майды беретін қабық бар ғой. Сол қабықты біз посуда жуатын қосқыштармен жуып тастамаймыз ба, иә? Содан кейін жұқа тырнақ не болды? Өзі жұқа тырнақ, ана қорғаныс қабаты кетті. Қорғаныс қабаты кетті, одан кейін не болады? Оған біз бірдеңе істеуіміз керек қой, оны толықтыруымыз керек, дұрыс па, қыздар? Өзі табиғи берілген жаңағы, табиғи берілген жолмен берілген, біз май қабатын нетіп тастадық, жоқ қылып тастадық. Содан кейін оны орнын толтыру үшін біз үй жағдайында ванночкалар жасауымыз керек, майды жағып отыруымыз керек. Біздің өзі тырнағымыздың қабатында май құрамы бар, май мен су құрамы бар. Кератин 80% кератиннан тұрады да, 10% су, 10% май болады. Соны біз хотя бы өзіміз мынандай дейді ғой енді, искусственно толтырып отыруымыз керек та, жұқа тырнақтарды ше. Витамин беріп, жаңа күтіп деген сияқты. Қолды қалай ағартуға болады дейді. Қолды қалай ағартуға болады дейді. Дақтары бар шығар, жаңа дақтар туралы болып тұрма сонда. Қолыңызда дақ болатын болса, сондай ғой деймін. Егер дақ болатын болса, ол жаңағы SPF кремін жағасыз, сол дағыңыздың үлкеймеуіне себеп болады да ол. Дақтарыңыз көп болып кететін болса, соны хотя бы бір орында анандай көлемін ұлғайтпай ұстап тұру үшін көп жағдайда SPF-ті пайдаланайықшы деп айтар едім қыздарға. Сосын тағы аяқты қалай күту керек? Ол жаққа аяққа да тоже крем или май жағу керек па? Аяқты да, аяқтың кожасы да енді бәрі бірдей ғой, бұл тұтас дене болғаннан кейін аяққа да пилинг жасауымыз керек. Жаңа өліп тұрған бірінші қабат денесі бар емес па? Кожамыздың. Соны алып тастауымыз керек. Соны алып тастаймыз. Содан кейін ол не болады? Ана порылар ашылмай ма, иә? Терінің порылар ашылады да. Сол кезде ол сіңімдірақ болады, сіңімдірақ. Сіз егер пилинг жасамай, майды, креміңіз жағатын болсаңыз, ол 2,5%-ке ғана сіңімді болады да. Толық сіңбей қалады, иә? Пилингтен кейін ол ұлғаяды. Сіңу процесі ұлғаяды да. Сондықтан пилинг жасаңыздар деп жасап барып, хотя бы аптасына 3 рет, 2 рет па, білмеймін енді қалай, қанша күніге жаса деп айтамайын, өйткені ол жаңарып үлгермейді да, неміз жаңағы. Өлі бірінші қабаты. Сондықтан оны 2-3 күн араға салып, солай жасап, май жағуға болады. Жатардың кезінде аяғымыз жақсылап жуып, пилинг жасап, кептіріп, содан кейін май жақ қойсаңыз, сіңімдірақ болады. Сосын аяғыңыз қатты жарылмайды. Тамаша. Жарылу процесінен құтыласыздар. Суды ішу керек, суды ішкен, суды жақсылап ішетін болсаңыздар. Әжемнің табаны жарылады, оған не істеуге болады дейді. Енді әжеңіздің жасы үлкен болатын. Үлкен кісілерге. Үлкен кісілер ол енді жаңағы витаминнің жетіспеушілігінен көп жағдайда қатты ауру сезіміндей болатын, сондай жарылыстар болып кетеді. Өйткені ол кісілер жаңағы өзіміздің Алладан берген витаминіміздің бәрі енді не ғой, таусылып бітті десек те болады да, енді таусылмаса да аз қалу. Сондықтан оны толықтырып отыруымыз керек витаминдерді. Бізде А витамині, например, теріге көп уақытта А витамині жетіспесе, теріде құрғақшылық пайда болады.
А витамині жаңағы неде бар? Тамақтарда бар, иә? Тамақтың көп түрлерінде бар. Соны көп қолдануымыз керек. А витамині неде бар? Оранжевый цвет дейміз ғой, қалай айтады қазақша? Оранжевый цвет. Қызыл қоңыр дейтін бе еді? Қызғылт сары, иә? Қызғылт сары ма? Мандарин, апельсиндерде ма? Мандаринде бар. Апельсин, мандариндерде бар. Содан кейін сары мен қызыл араласқан цветтер. Морковь бар ғой? Сәбіз. Иә. Сәбізде көп. Морковь. А витамині, иә, сол сәбізде көп. Сосын көкпеңбек цветтер бар. Жап-жасыл ше. Иә. Жап-жасыл цвет. Жасыл тағамдар. Иә, жасыл тағамдар. Шпинатта көп. Шөп, шпинат деген шөп бар ғой? Шөп. Мен өзім көп қабылдаймын. Сода көп, сол тамақтарды көбірек пайдалану керек та. Енді витамин ретінде жаңа қоспа дайын витаминдер бар ғой, соларды да ішу керек, дұрыстап толықтырып отыру керек. Содан кейін тамақтың рационына да қатты көңіл бөлуіміз керек. Мен осы тәжірибемде көп байқаймын да. Қазір көп қыздар ПП-да отырады, правильное питание дейді ма? Иә. Сол правильный питаниеде отырған қыздардың мен өзім байқаймын да, кожалары ше керемет болады. Керемет. Олар өткен дұрыс тағам жаңағы көкөністермен тамақтанады ғой. Иә. Дұрыс тамақтанады. Сосын судың мөлшерін оларға дұрыс пайдаланады да, суды ішуді ше. Мен көп эксперимент жасаймын осы қыздардан. Мен енді осы жұмыс тәжірибем барысында мен қыздарым бәрі енді постоянно ғой. Сол қыз мен ПП-ға отырдым, мен бастадым деген күннен бастап мен өзіме деп плюс қойып қоямын да, соның журналыма ше. Көрейінші, осының тырнағы не болады екен, кожасы қалай өзгереді екен деп. Көп жағдайда осы 100% жағдайда күшті не беріп жатады ше. Әсер береді, иә? Әсер беріп жатады. Сондықтан осы тамақтануымызға да қатты көңіл бөлуіміз керек. Көп жағдайда қыздар ойлайды. Арасында шығып тұрыңызшы дедік. Күшті екен дейді. Иә, міндетті түрде енді шығып тұратын болады, иә, Салтанат әпке? Иә, шығып тұрам. Сіздер шақырсаңыздар шығып тұрам. Өз білгендерімен. Иә, шақырсаңыздар міндетті түрде мен де айтып, өтініш жасап, екеуміз бірге шығып тұрамыз. Жалпы ертеңгі марафонға да қатысып, көптеген бұдан да күшті ақпараттар алуларыңызға болады. Ол жерде вообще күшті тема айтайын деп тұр ғой. Тағы басқа қосымша не айта аласыз? Қосымша жағынан мен үй жағдайында осы ма? Үй жағдайында енді осы заттарды жақсылап істеп отырса, пилингті ерінбей жасау керек. Мен енді айтатыным анау, ерінбей жасасаңыз, біреуін жасап, біреуін жасамай жүретін болсаңыз, ол енді әлбетте көмек бермейді. Сіз осыны ерінбей, осы мен айтқаным бәрін жасап, суды дұрыс қолданып, пилингті жасап, майды алып, жаңағыдай денеңізге жағып отырсаңыз ше, сіздің кожаңыз мен 100%-ға, 200%-ға гарантия беремін ше, әдемі болады кожаларыңыз. Мен өзім тәжірибеме сүйеніп айтып отырмын да бұны. Мен қыздардың барлығын айтамын ғой, енді осылай істеңдер, үйтіңдер, бүйтіңдер деп айтқан қыздар мен ендігі осы 1 ай, 2 ай асып, 3 ай асып келген кезде мен байқаймын оның менің айтқан жаңағы кеңестерін жасап жүргенін мен оның кожасынан ақ білемін да, өз басым ше. Сондықтан мен сіздерге айтарым сол. Осы мен айтқанды жақсылап майды алып қолдансаңыздар, пилканы дұрыстап таңдап, дұрыстап істейтін болсаңыздар, көңіл қойып ше, барлық затқа көңіл қойып жасасаңыздар, барлығы жақсы болады қыздар. Алдын ала айтып қойыңыз, осындай ашығамыз деп дейді. Иә, әрине айтып қоямыз. Бетке үйден не жаққан жақсы жууға дейді. Бетке қатысты білесіз ба? Мен бетке қатысты енді көп, мен косметолог емеспін ғой, ертең осы марафонда бет күтімі жайында болады, айтпақшы. Беттің маманы шығады ғой, содан сұраңыздар. Меруерт әпкемен де шығамын. Иә, айтпақшы, айтып кетейін. Меруерт әпкемен де шығамын, ол кісі 8 жылдық тәжірибесі бар косметолог қой.
менің сторисімнен көрсеңіздер болады. Ертең ба оны да хабарлап осылай салып қоям. Сол кезде бетке қатысты бүткіл проблемаларыңызды, сұрауларыңызға, мәселелеріңіз болса, сұрауларыңызға болады. Иә, мен енді беттің маманы емеспін ғой. Мен бет туралы ештеңе айта алмаймын. Мен тері туралы айтуым мүмкін. Жаңа суды пайдалансаңыздар, дұрыстап, жаңа дұрыс пайдаландыңыз ба, ол бүкіл денеңіздегі теріге, қолдың терісі, аяқтың терісі, беттің терісі, білмеймін енді, мынау бәр жеріңізге көмегі Әсер болады. Әсер береді. Тамаша. Бүгін көптеген ақпараттармен мен өзім шок болып отырмын ғой. Тырнағымды дұрыс күтпейді екенмін, дұрыс крем жақпайды екенмін. Крем емес, енді май жағатын болдым. Енді етінен де проблема болмайтын шығар деген ойдамын, иә. Май жағып, жаңағыдай дұрыс күтім жасасам. Иә, етіңіз. Ол ет деп, көп жағдайда ет деп айтады да, ол ет теріміз ғой. Тері құрғақтанғаннан кейін ол тері жалбырай бастайды. Иә, тері болғандықтан. Ол да жаңа күтімді жақсылап істейтін болсаңыздар, ондай жалбырау болмайды. Мен енді өзімнің қолымды айтайыншы, мен өз қолымды, сіздер ойлауыңыз мүмкін, маникюр жасап аласың ғой деп. Иә, оны маникюр жасап ала аламын өзіме, да. Бірақ жаңағы мен суды дұрыс ішемін, майды үнемі жағып отырамын қолыма. Мен әдет болып қойған, телевизордың алдына нетсем де, бүйтіп жағып отырамын, майды алып аламын да. Майды сосын айтып кетейінші, майды сәл жылы қылып жақсаңыздар, одан да жақсы болады. Кішкене жылытып, иә? Иә, микроволновка бар ғана, толқынды пеш дейміз ғой. Соған бір секундқа салып алсаңыз, өзі бейт, қолыңызды батырып көресіз ғой жаңа. Мен кішкентай ыдысқа құйып аламын да оны, маған жететін десе, сөйтемін де оны сәл жылытып аламын да, осы именно тырнаққа келгенде былай міне жағып отырамын. Менің етім ешқашан жалбырамайды, қыздар. Мен енді, иә, өзім, иә, сен дана соны істеп көрші өзіңше, суды дұрыс істеп, осы майды дұрыстап пайдаланып, иә, дұрыс пайдаланып, пилканы дұрыс пайдалансаңыздар, жан-жағы жалбырамайды, қыздар. Мен қанша жылдан бері өзім эксперимент жасап келіп жатырмын ғой енді, иә, содан толық айта аламын да, солай болады деп. Адам өзінің басынан не анау қанымен өткізгеннен кейін сенімді айта аламын да мен. Сондай болмайды деп. Мен енді міне қазір карантинде болдым, одан кейін елімді алып тастадым. Енді ораза ұстап жатырмын ғой, ораза айында мұсылман әйелдеріне ел жағуға болмайды мүлдем, иә. Оны хадисте айтылып қойған, мен сол үшін тырнақтардың бәрін алып тастадым да, міне. Ештеңе істе жоқ. Ауру да емес тырнағым, бәрі керемет. Тек май жағасыз, күтім жасасыз. Күтім жасаймын. Дұрыс күтім жасасаңыздар, сіздердің де тырнақтарыңыз сондай керемет болады деп мен толық сеніммен айта аламын. Әрқашан мен нені ұстанам, сондай қағиданы дейді ғой, өзіңнің басынан өткізгеннен кейін ғана мен айтатын едім солай. Енді мен бетті айтамай тұрмын, мен беттің маманы емеспін ғой, мен оны қалай толық оған сендіріп сіздерді айтамаймын бұл. Сондықтан мен тырнақ маманы болғандықтан сіздерге осы үй жағдайындағы осы заттарды дұрыстап, қолданып, көңіл қойып, мен тырнағым осындай керемет болады деп сеніп жасасаңыздар болады. Міндетті түрде болады. Иә, түсінікті, рахмет Салтанат әпке, уақыт бөліп, осылай кеңес бергеніңізге. Тырнақ жайында сұрақтарыңыз болса қойсаңыздар болады. Тырнақтарыңыз жаңағыдай қандай, мен сияқты ет салбырап кете ма, 10 жыл отырасыздар ма, не істейсіздер. Сондай сұрақтарыңыз болса қойыңыздар, соған жауап берсін. Одан кейін онда тікелей эфирімізді аяқтайық. Бет күтіміне байланысты болса, тағы да мықты өзінің маманы косметологпен осы шығам бүгін немесе ертең. Сол себепті тікелей эфирді, стористі жіберіп алмаңыздар. Жақсы мамандардан жақсы кеңес аласыздар. Сұрақтарыңыз болса қойыңыздар, сұрақтарыңыз бар ма жалпы? Сұрақтарыңыз жоқ болса, онда мен қазір педиатрмен тікелей эфирге шығам. Тағы да тікелей эфирден алшақтамаңыздар.
ол кісіге вообще балаларыңыз жайлы, денсаулығын дұрыс күту жайлы сұрақ қоятын болсаңыздар. Онда аяқтайық, иә, Салтанат әпке? Иә, сұрақтарыңыз болса белгілеп қойған постқа. Сол жаққа кіріп, Салтанат әпкеге кіріп, тырнақ жайлы, аяқ күтімі, қол күтімі жайлы сұрағыларыңыз келсе, кіріп посттан өздеріңіз сұрақтарыңызға жауап алуларыңызға әбден болады. Иә, міндетті түрде Жақсы, жауап онда беремін. міндетті түрде жауап береді. Алдағы уақытта тағы да шығатын болып отырмыз, себебі тағы да шығыңыздар деп сұрап жатыр. Ол кезде де алдын ала уақытын хабарлап айтып қоямын. Жарайды, жақсы әпке, рахмет. Сау болыңыздар. Жақсы, сау болыңыз. Жақсы.